Елімізде жыл басынан бері 130-дан астам бала өз-өзіне қол жұмсаған екен. Былтырғы статистика 142 жағдайды тіркеп отырған көрінеді. Бұл өте бір сұмдық статистика қарап отырсақ. Сондықтан да бүгін дәл осы тақырыпты, яки суицидтің алдын алу тақырыбын бүгінгі сұхбат бағдарламасына өзек қылып алып отырмыз. Армысыз, мен Жансая Қожахмет, 24 кезет арнасынан сұхбат бағдарламасын көріп отырсыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы, таныс болыңыздар, Элеонора Кушаналиева, психологиялық қолдау орталығы, психологиялық жұмыс бөлімінің басшысы. Элеонора ханым, қош келдіңіз. Саламатсыздар. Бүгінгі таңда бұл өте өзекті мәселелердің бірі. Оның үстіне үйде бала тәрбиелеп отырған, жасөспірім бала тәрбиелеп отырған ата-аналар үшін өте бір қорқынышты статистиканы жоғарыда келтірдік мысалға, иә? 134 бала өз-өзіне қол жұмсап отыр. Бүгінгі таңға дейін, бұл әлі жыл аяқталған жоқ. Осы орайда айтыңызшы, балалардың осыншама суицидке бой ұсынулары неге байланысты? Қандай факторларға байланысты болып отыр? Түсінікті әлеуметтік желі дейміз, иә? Қазір ғаламтордың дамып кеткен заманда осындай жағдайлар болып отыр. Бірақ тағы да қандай факторларды мысалға келтіре аламыз? Жалпы біз психологиялық қолдау орталығы 1 маусым айынан бастап, 2024 жылдан бастап жұмыс жасаудамыз. Біздің басты мақсатымыз мектеп оқушыларымен, мемлекеттік мектепте оқитын барлық мектеп оқушылары, балабақша балаларымен және сонымен қатар колледждің балаларымен жұмыс жасаудамыз. Соңғы кезде біздің анализіміз жасау барысында балалар ауқатты отбасынан өскен, тәрбиеленген, бірақ ата-анасының барлық жағдайына жасағанына қарамастан, өз-өзіне қол жұмсап жатқан балалар саны жылдан жылға артып жатыр. Және балалармен жұмыс жасау барысында сұраған кезде балалардан алатын жауабымыз, ата-анам ажырасқалы жатыр. Мен екі ата-анамды жақсы көремін, бірдей жақсы көремін. Ата-анамды қимаймын. Мен не үшін қолымды тілдім, немесе не үшін мен секірім келді, немесе өзімді жаңада асып қойым келді. Себебі ата-анамның маған көңілі керек болды. Мен оларды қандай жағдайда болса да ажыраспауын қалаймын деген сияқты осындай әрекеттерге барғанын біздің кеңеске келген балалардың өздері айтқан болатын. Еліміздегі балалар құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиева күніне жақында берген сұхбатында былай айтыпты: күніне бізде елімізде 2 бала суицидке барады деп. Демек күніне 2 бала жаңағындай күйді басынан кешіреді. Бұл жағдайды болдырмау үшін, суицидтің алдын алу үшін не істеу керек? Сіздердің орталықтарыңызда не істелініп жатыр? Жалпы біздің орталығымыз бірнеше ғана ай болды жұмыс жасап жатқанына, біздің тарапымыздан қазір Астана қаласының әкімдігінің қолдауымен 5 ауданымыз бар. Астана қаласында сол аудандарында 7 көмек беру кабинеттері ашылған болатын. Яғни ол жерге мектепке дейінгі ұйымдардың жаңағы балалары, ата-аналары, сонымен қатар 1 мен 11 сынып оқитын мектептің оқушылары, педагогтары, ата-аналары тегін қызметке келе алады. Яғни біз оларға консультациялар бере аламыз. Бұл ретте жаңағы кол орталық байланыс нөмірлері бар ма? Қазір бізді көріп отырған ата-аналар болсын, бәлкім жасөспірімдер болсын, мүмкін хабарласып сіздердің көмектеріңізге жүгінеді. Бізде барлық мектеп психологтарына таратылған, мектеп әкімшіліктері біздің флайерларымызды алған болатын, және ол жерде біздің ақпараттарымыз жазылған. Қандай бағытта жұмыс жасаймыз, қалай хабарлауға болады, QR арқылы қалай жазылуға болатын, бізде ақпараттар жалпы алынған. Кей жағдайда бізде мектептің шұғыл жағдайлар болуы мүмкін. Сондай жағдайда біз балалармен тікелей жұмыс жасайтын кездеріміз болады. Жеке алып, яғни ол барлық берілген ақпараттар жабық тұрғыда жұмыс жасайтын кездеріміз болады. Элеонора ханым, мен жоғарыда статистиканы сөйлеттік, сандарды. Қараңызшы, бұл өте бір жағасы тұтарлықтай үлкен мәселе. Сондықтан да бұл мәселеге жан-жақты кешенді жаңағы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ішкі істер министрлігі өз тарапынан жұмыстарын атқарып жатыр. Жақында ғана 15 мыңдай интернеттегі ғаламтордағы сайттар мен ойындар бұғатталды деген ақпарат шықты. Бұл ретте енді, иә, түсінікті, заман талабына сай ғаламторда отыратын жаңағы әлеуметтік желілерде отыратын балалардың саны күн сайын артқаннан кейін, бұл ретте ойындар мен жаңағыдай интернет сайттарды бұғаттау керек. Бірақ бұдан басқа тағы қандай шара жасау керек? Қазіргі таңда біз тамыз айынан бастап барлық мектептерде 1 сынып оқушылары мен 4 сынып аралығында арналған қауіпсіздіктер сабақтары деген енгізген болатынбыз. Әрбір балаға мен жаңағы
халықаралық белгіні көрсетеміз, яғни өздеріңіз білетін шығарсыздар, яғни көмек қажет болған кезде, бала егер де қорқыныш сезім болған кезде, біз осы белгі арқылы көмек сұрауға болатынын, және кімге, қасындағы адамдарға қалай көмек сұрауға болатынын, жақын жерге, маңайдағы қандай адамдарға кеңес сұрауға болатынын, көмек сұрауға болатынын, біз барлық алгоритмдерін балаларға түсіндіреміз. Және жаңағы сабақ барысында балаларға ситуациялық ойындар үйретеміз. Телефонмен кейіпкер ретінде телефон шалып, бала сол кезде қандай сұрақтарға жауап беру керек. Не айтуға болады, және не айтуға болмайды деген сияқты алгоритмдерін біз ұсынамыз. Сонымен қатар шағын мультфильмдер, мағынасы өте терең, 1-2 минутқа созылатын мини деп айтамыз ғой. Қысқаша мультфильмдер көрсету арқылы балаларға біз ақпарат береміз. Яғни ата-анаң үйде жоқ болған кезде, немесе сен өзің жалғыз қалғанда көшеде, яғни сен не істеуіңе болады деген секілді, осы мультфильмдер арқылы ақпараттар біз беріп, қазір осы жұмыстарды атқарудамыз. Негізі қазан айынан бастап 5-ші және 7-ші сынып аралықтағы балаларға біз интернеттегі қауіпсіздікке қатысты бағдарламамыз ұсынғымыз келіп отыр. Яғни біз оларды мастер-класс ретінде мектеп психологтарын үйретеміз, және олар өздерінің барлық сыныптарында өткізетін болады. Жалпы жоспарымызда сабақтар, осы қауіпсіздік сабақтар қазір актуалды деп ойлаймыз. Қараңызшы, енді интернеттерді бұғаттадық, иә, ресми емес сайттарды бұғаттап жатыр ішкі істер министрлігі. Бірақ қалауын тапса қаржанат, егер де бала ойнағысы келсе, ол міндетті түрде басқа да сайттарға кіріп ойнайды, болмаса жаңағындай әдістерін, жолдарын табады. Қазіргі таңда ата-аналардың арасында бір үрей тудырып отырған ойындардың бірі бұл әлеуметтік желілердегі мынау біздің қосымшалардағы пайда болған өте бір суицидке итермелейтін ойындардың шыққандығы ата-аналарды кәдімгі үрейде ұстап отыр. Сол ойындарды бұғаттамас бұрын балаларға жаңағы сыни ойлауды да үйрету керек сияқты, иә? Мынау дұрыс, мынау дұрыс емес, мынау ақ, мынау қара деген сияқты. Осы ретте қандай жұмыстар жүргізіледі? Негізі ойыңыз өте орынды. Бала өзі балабақшадан бастап сыни тұрғыда қарай алмаса, кез келген адамға еліктеу процесі болуы мүмкін, немесе басқа өзге адамдардың ойына, жаңағыдай алға қойған басқа да бір мақсаттарына жетелеп кетуі мүмкін. Яғни оның бәрін қадағалап тұратын ол ата-ана. Егер де кішкентай кезінен бала арасында, ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынас дұрыс қалыптаспаған болса, бала көмекті сырттан іздейді. Тек қана қарым-қатынас деп ойлаймын. Және сонымен қатар ата-ана кішкентайынан балаға өзінің ішкі әлемін ашық айтуға үйретсе. Сөйлесу керек. Баланың ішкі жағдайын, егер балаңыз алгоритмдерін айтып өтеді, егер балаңыз өзімен өзі болып, аз уақыттың ішінде сізден алшақтап, өз әлеміне кетіп, яғни сөйлеу барысында өлім туралы кинолар көргенін айтса, немесе мен өмір сүргім келмейді, мен алға қойған мақсатым жоқ, маған өмір қызық емес деген секілді осындай ақпараттарды еститін болсаңыз, құрметті ата-ана, назар аударғандарыңыз жөн, балаңыздың ішінде қандай да бір мұң бар екенін, өмірге деген қызығушылықтың жоқ екенін, алға қойған мақсатының жоқ екенін біз осы арқылы білуімізге болады. Яғни мұндай жағдайда баланы мазақтап, жазалаудың орнына жан дүниесінен сұрап, не сені мазалайды? Мүмкін біздің көңіл күйіміз болмай жүргендіктен, көңіл бөлмегендіктен, біздің көңіл күйіміз ажырасу процесінде болғандықтан саған да әсер етіп жатқан сияқты, мүмкін әке мен ана арасындағы жанжалдан мүмкін сен шаршаған шығарсың деген сияқты, баламен ашық сөйлесу өте маңызды. Ал егер де тұйық бала болса, аса сөйлемейтін, ішінде сақтайтын бала болса, сіздердің әдістеріңіз көп қой, солардың ішінде мына психологиялық портрет жасау, болмаса қағаз бен жаңағы карандаш беру арқылы балаға сурет салдырту арқылы да оның ішіндегі арпалысты алай дүлей дауылдарды көруге болады, иә? Сол турасында да айтыңызшы, мүмкін қазір бізді көріп отырған ата-аналардың арасында осындай жағдайға душар болғандар болса, қағаз бен карандаш беру арқылы да баланың ішіндегі дүниені білу керек. Негізі біздің Астана қаласында 107 мемлекеттік мектеп бар, яғни сол мектептердің барлығында АСПМ, яғни автоматтандырылған тест жүргізу, диагностикалық тесттер жүргізу жүйесі енгізілген. Жылдың басында барлық мектептердің психологтары жылдың басында және жылдың соңында балалардан диагностикалық жұмыстар алып отырады. Сол арқылы баланың деңгейі көрінеді. Мазасыздану бар ма, баланың эмоциясы, баланың мотивациясы сабаққа деген, немесе өзін өзі бағалауы, баланың жалпы іштегі болып жатқан бүкіл психологиялық құбылыстарын зерттейтін, күйзелістерін зерттейтін тесттерден барлығы өтеді. Егер де қандай да бір өзгеріс болса, мектеп психологтары оларды белгілеп алып, сол балармен жеке жұмыс жасайтын кездерде болады. Мен ата-аналарға айтатын кеңесім, көп жағдайда суицидті жағдайға ата-ана мектептегі психологтарға рұқсат бермеген кезінде жиі кездесіп жатады. Психолог бізге қажеті жоқ, біз өзімізге психологпыз, біз ата-ана ретінде баламызды өте жақсы білеміз деген сияқты ұстаныммен балаға мүмкіндік бермейді. Мектеп психологтары ата-ана қол қойып рұқсат бермегендіктен олар жұмыс
тұрмысы жүзе алмайды. Сондықтан көп жағдайда біздің статистикамыз бойынша, яғни бізге келген, кеңеске келген балалардан сұрау бойынша ата-аналар рұқсат бермеген диагностика жүргізуге. Бала іште күйзеліп жатқан ата-ана да байқамайды, психолог та оның рұқсат болмаған кезде жұмыс жасалмайды. Ең соңында бала күйзеліске ұшырап, осындай жағдайларға жиі келетін жағдайымыз бар. Содан кейін мектеп психологы бұл енді негізгі біздің қазіргі мемлекеттің жасап жатқан көмектерінің бірі, иә? Ал егер де баладағы күйзеліс тереңдеп кететін болса, ата-аналар жекеменшік кабинеттерге, жекеменшік психологтарға баруға қысылмау керек, және ұялмау керек, иә? Өйткені біздің ұлтымыздың бәлкім жаңағы қалыптасып кеткен, қанына сіңген менталитеті бойынша психологқа бару бұл бір ұят нәрсе, ұят нәрсе, болмаса бір оғаш қылық сияқты көрінеді. Осы ретте тағы да ата-аналарға бәлкім құлақ қағыс ретінде айтарсыз. Осы жаңа жоғарыда айтып кеткен болатынмын, 1 маусымнан бастап, 2024 жылдан бастап Астана қаласының әкімдігімен психологиялық қолдау орталығы Астана қаласында ашылған, яғни қазіргі таңда 5 аудан бойынша жұмыс жасауда 7 кеңес беру кабинеттері бар. Мемлекеттік мекемелерде, яғни ұйымдарда білім алушы балабақшалар болсын, немесе мектептегі оқушылар болатын болсын, және мемлекеттік колледжде оқитын студенттерге біздің қызметіміз тегін. Және ол жағдайына, баланың жағдайына байланысты, біз 12 консультацияға дейін біз тегін қызмет көрсете аламыз. Яғни ол бастапқы алгоритмдері, психологиялық көмектің? Көмектің алғашқы бағыттары, иә. Демек, бұл да бір үлкен мәселелердің алдын алуға таяйды. Өйткені, мысалға, балаңның осындай жағдайға душар болмауы үшін, бәлкім ата-ана да ажырасудың алдында біраз ойлануы керек шығар. Екі жақтама көп жағдайда ата-аналар балаға түсіндірмейді, не себептен ажырасып жатқаны, не себептен қазір өмірі осындай деңгейге келгені, алдағы уақытта ата-анасы бірге бола алмайтындығы туралы ақпарат бермегендіктен балада түсініксіз сұрақтар көп болады ішінде. Неге менің ата-анам, неге басқа балалардың ата-анасы емес деген сондай сұрақтар туындайды баланың ішінде. Сондықтан бұл жағдайда ата-анаға бірінші өзіне сұрақ қою керек. Менің балам қазір екеуміз ажырасқан кезде екеуімен де қарым-қатынасымыз жақсы болу керек. Әкесімен де және анасымен де осы жолды нақты белгілеп алатын болса, яғни осы сұрақтарды тереңнен ойланып және балаларға жеткізе білсе, балаларда бұндай психологиялық тұрғыда күйзелістер болмайды. Балаға түсіндіргенде былай айтуға болады: балам, біз сені екеуміз де жақсы көреміз, әкең де жақсы көреді сені, анаң да жақсы көреді, бірақ өкінішке орай біздің өміріміз, өмірлік отбасылық жолымыз осымен аяқталайын деп отыр. Бірақ біздің қарым қатынасымен сенің саған деген ешқандай өзгермейді. Екеуміз де жақсы көреміз, екеуміз де көмегімізді береміз. Біздің отбасымыздың бір ғана ерекшелігі, екеуміз екі жақта өмір сүреміз. Осы ғана. Біз сені баламыз ретінде қабылдаймыз, ары қарай жақсы көреміз, сені қолдаймыз деген сияқты жақсы сөздер естетін болса, бала қанша күйзелсе де балада сенім пайда болады. Мені ата-анам жақсы көреді екен, ол мен үшін ғана ажырасып жатқан жоқ деген секілді ойлар болуы мүмкін. Көп жағдайда балаларды біз консультацияға келген балалармен сұрақ қойған кезде олар ойлайды, мен өзімді кінәлі сезінемін. Мүмкін мен бекер туылдым ба дүниеге, мүмкін мен туылғаннан кейін осындай жағдайлар болған шығар, жетіспеушілік, немесе ата-анам арасындағы қарым-қатынасының бұзылуы, мен кінәлі шығармын деген сияқты бала осындай ойда қалыптасатын кездері жиі кездеседі. Сондықтан ата-ана тарапынан дұрыс ақпарат беру, ажыраспас бұрын ақпарат беру, сынып жетекшілер тарапынан жылу сезімін, ата-ана жоқ кезде қасында қамқоршы болатындай сондай сенім пайда болса, кез келген буллингті шешуге болады. Егер сынып жетекшілер іштегі өзінің кішкентай ғана ұясын жақсы бағыттап, бір-біріне деген достық сезім қарым-қатынастарын ұялатып отырса, бір-біріне деген көмек беру, эмпатия деген сөзді білеміз, yeah. Эмпатиялық сезімдерін оятатын болса, балаларын бір-біріне деген мейірімдерін ұялата білетін болса, онда буллинг деген тақырыптан біз мүлдем арыламыз деген ойдамын. Қарап отырсақ, кәдімгі біздің бұрынғы ұлтымыздың қанына сіңген әдемі бауырмалдық, мейірімділік, одан кейін сыйлау, құрметтеу деген сияқты қасиеттерді егер де баламыздың қасындағы отырған тағы да сыныптасының болмаса мұғалімнің бойына ұялататын болсақ, бұл үлкен суицид деген мәселені алдын алуға
болатын сияқты. Сізге көп рахмет, 15 минут зулап өте шықты. Осы уақыт арасында біраз дүниелердің басын ашқан сияқтымыз. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда психологиялық қолдау орталығы, психологиялық жұмыс бөлімінің басшысы Элеонора Кошаналиева ханым болған еді. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз, жемісті болсын еңбектеріңіз, көп рахмет. 24KZ арнасында сұхбат бағдарламасын көрдіңіздер. Әрқашан әрдайым 24KZ арнасы әріде қосулы болсын. Аман болыңыздар.